Рамазан айы күллі мұсылман әлемі үшін қасиетті де берекелі. Бұл айда адамзат баласын тура жолға білімділік пен бейбітшілікке үндеген. Қасиетті Құранның алғашқы аяттары түскен. Бұл қасиетті айда күллі мұсылман жұртшылығын сағынып, ерекше қадірлеп асыға күтіп алады. Биылғы қасиетті Рамазан айымыз, яғни ораза ұстау күніміз, Наурыз айының 11 күніне тура келіп тұр. Өздеріңізге белгілі, Рамазан оразасы жылда 10 күнге жуық артқа шегініп отырады. Биыл сол 11-ші наурызға тура келіп отыр. Биылғы оразамыз толық 30 күн тұтылады. Өздеріңізге белгілі, бұл Рамазан оразасының белгі болуы ол мынау жаңа туған айдың көрінісімен болады. Яғни Рамазан айы Алла бұйырса сол 11-ші наурызға келіп отыр. Енді құрметті мұсылман қауым, осы ретте баршаларыңызды қасиетті Рамазан айының келуіменен, рухани айдың келуімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл мұсылмандардың асыға күтетін бір рухани сағынышпен қарсы алатын қасиетті ай. Орталық Азия елдерінің муфтилерінің пәтуа саласында жауапты ғалымдардың келісімімен биыл Рамазан айы елімізде 11-ші наурызда басталады. Сәуір айының 5-сінен 6-сына қараған түні қасиетті қадыр түні. 10-ші сәуір ораза айт мерекесі болып бекітілді. Биылғы Рамазан айының ерекшелігі наурыз мерекесімен тұспа тұс келіп отыр. 22-ші наурыз күні мешіттердің қасында ұлттық ойындар ойнатылып, әртүрлі сайыстар болады. Жалпы осы айда мұқтаж жандарға көмектесу, қайырымдылық көрсету және тағы да басқа 64 қоғамдық іс-шара ұйымдастырылады. Мешіттерде оқылатын тарауық намазынан кейін қарт адамдардың үйлеріне жету үшін қоғамдық көлік мәселелері де қарастырылатынын мәлімдеді. Осы денсаулыққа пайдалы табиғи ораза ұстаушыға қолайлы дастархан жайылса, ол құбағып болады екен. Және тағы айтып кететін бір жайт, бұл Рамазан айындағы пітір садақа мәселесі. Ислам шариғаты бойынша, біздің ата-бабаларымыз бойынша сол кісілердің үйреткеніне қарай отырып, негізі шариғатта біздің өлкеде, яғни осы Қазақстанда ұнның салмағымен өлшенеді. Енді бұл ислам діні 15 ғасырдан бері келе жатқан дін. Кейбір өлкелерде мысалы күріш жейтін елдер бар мұсылман, олар күрішпен есептейді. Көп құрма өсетін елдер бар, олар құрмамен есептейді. Ал бізде кімнің үйінде дәнді дақыл қайсысы көп содан береді. Яғни кез келген отбасының үйінде ұн деген тағам тұрады. Соның 2 килограмм мөлшерімен береді. Ол деген сөз қазіргі ресми статистикаға сай орта бағасы 640 теңге болып тұр екен. 10-ші сәуір күні таңғы сағат 7-де айт намазы оқытылып, айт мерекесі басталады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шешімімен биылғы ораза айында бір жан басына пітір садақа мөлшері 640 теңге болып бекітілді. Баспасөз мәслихатында бас имам марқұмдардың 40-ы және жылдық асын ауызашар уақытында ұйымдастырса деп қорытындылады. Мағжан Байғазиев, Марат Сагимбаев, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы.